Бәйтерек ауданында малшы болып бастаған шаруаның кәсібі үлкен фермаға айналды. Жүздеген бас ірі қара мен қойға арналған бордақылау алаңы, мал сою орталығы бар. Жұмысшыларға арнайы жайлы баспана салып, бар жағдайын жасап қойған. Бау-бақша егіп, жеміс-жиде көкөніспен қамтып отыр. Мінекі мынау жаңа әкелінген бұйылғы төл, бұлардың қазіргі салмағы 100 келідей. Олар осы жерде 6 ай ұсталып, салмағы мынадай 300-400 тіпті 500 келіге жеткенше осы жерде бордақыланады. Төлеген Жеңіс ұлының шаруашылығында Қазақтың ақбас сиыры, Гольштейн, Герефорд асыл тұқымды ірі қара күтіп ұсталады. Еңбекқор жандарға демалыс күнінде дамыл жоқ. Ресейге мал тапсыруға жолға шығып кеткен қожалық иесінің орнына ұлы Мадияр бас көз болып қалған. Әкем бұрыннан ол бала кезінен 15 жасынан бастап мал қарайды. 15 жасынан бастап мал тасыған, жалғыз өзі жүріп мал сойған. Әрине, еңбекпен тапқан нан тәтті. Егер де барлығына шыдап, барлығына төзіп, шыдамдылықтан татын болсақ, бұл мал әрине алдағы уақытта өзінің пайдасын, табысын әкеледі. Малдың жем шөбі, суы дәл уақытында беріледі. Жұмыс жартылай автоматтандырылған. Қысқа 200 тоннадай жем, 1000 орама шөп дайындалған. Ірі кешен бірнеше бөлікке бөлінген. Шаруашылықта ірі қаралардан бөлек қойларда бордақыланады. Менің қолымда мынау Еділбай тұқымдас қойдың қозысы, шамамен осында келгеніне бір айдай болған. Бұл енді осында тоқты болғанша өсіріліп, күтіп бақталады. Сала ардагері Әнуар ағай осы шаруашылықтағы бау-бақшаны күтіп баптайды. Мұнда алма, өрік, шие ағаштары, құлпынай бүлдірген жеміс-жидектің түр-түрі бар. Өзі 28 жыл ет комбинатында еңбек еткен. Жұмысшыларға арнайы үй, монша салынған, киімі жуулы, 5 мезгіл тамағы әзір. Осы малшыларға биязын, помидор, қиярын, қауынын, қарбызын бәрін егеміз, мол жетет бәрін еді. Жұмысшыларға 100% жағдай жасалған. Күн сайын душ, моншасы әзір, жатып тұрар орындары благоустроенный. Қазір мұндағылар жазда қыр басына қажетті еңбеккерлерге арналған орынжайды өз қолдарымен құрастырып жатыр. Қандай істі қолға алса да, бүге шегесіне дейін ойластыратын, жер еміп, төрт түлік тілеткен, маңдайын күн сүйген майталман жандардың мәртебесі әр қашанда биік. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Ақжайық телеарнасы.